Бүгінгі көретіндеріңіз Алматы қаласындағы көрікті мешіт. Күн сайын айтылып жатқан уағыз насихат, қажылық рәсімдерін үйрететін арнайы дәрістер, ел игілігі үшін тер төгіп жүрген дін мамандары. Қазақстан мешіттері. 2016 жылғы мәлімет бойынша Алматы шаһарындағы мешіттердің саны 48-ге жеткен. Олардың арасында тәуелсіздігімізбен түйдей құрдас мешіттер де ашылғанына 1-2 жыл болған жаңалары да бар. Басым бөлігі соңғы 10 жылдықта тұрғызылған мешіттер. Осындай құлшылық үйлерінің бірі Әл-Мәдина мешіті. Мешіт мекені. Әл-Мәдина мешіті Алматы қаласы Жетісу ауданында орналасқан. Мешітке екі негізгі күре жолдан, яғни жоғарғы жағынан Райымбек даңғылы арқылы, ал төменгі жағынан Рысқұлов даңғылы арқылы келуге болады. Жетісу ауданының орталығынан орын тепкен бұл мешіт төңіректегі тұрғындар үшін де, жолай соғып өткен өзге мұсылмандар үшін де өте ыңғайлы жерде тұр. Кімде кім Алланың үйі мешітте тұрғызса, Алла Тағала ол адам үшін жәннаттан бір үй тұрғызады деген. Сәжде қылатын орын, Алла Тағаланы зікір ететін, Алла Тағаланы дәріптеп ұлықтайтын орын деген мағынаға саяды. Осы біздің Әл-Мәдина мешіті орталықта орналасқан. Біздің мынау оңтүстік жағымызда балабақша бар. Солтүстік, оңтүстік батысымызда 109-шы орта мектеп бар. Және біздің шығысымызда Абу Ханифа медресесі бар. Және біздің солтүстігімізде тұрғын үйлер орналасқан. Бұрынғы Баженова көшесі қазіргі Гончарова деп аталатын көшеменен Федоров көшесінің қиылысында. Бұрынғы ескі атауы бұл жердің рабочий поселок деп аталған. Көбінесе адамдарға түсінікті болу үшін Максима ойын сауық орталығының арқа жағында, артында деп айтамыз. Осы біздің Әл-Мәдина мешітіне келіп, қолшыл жасаңыздар, дәріс алыңыздар. Біздің мешітіміз сондай кең, әрі жылы, өте ыңғайлы. Мешіт атауы. Мешіт ашылар кезде ел ағалары Алла үйіне бейтарап ат қоюды ұсынды. Діни басқарма тарапынан ұсынылған бірнеше атау сарапқа салынып, ақыры мешітке барша мұсылман үмметіне ортақ екі қаланың бірі қасиетті Әл-Мәдина атауы берілді. Жалпы мешіттің атауы бізде қазір Алматы қаласында 48 мешіт бар. Сол мешіттердің 48 мешіттің ішінде біреуі Мәккәтул Мукаррама, Мәккә деп аталады. Сосын Мәккә деген мешіт болғаннан кейін пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның негізгі пайғамбарлығының жаңағы көрсеткен, яғни еңбек еткен 10 жыл бойы ең соңғы дәуір өмірінде ғұмырын кешкен қала ол Медина қаласы. Сол Медина деп қоюды ұсынылған діни басқарма тарапынан. Бірақ Медина деген бізде адамдардың есімі бар. Медина десе, ол Мәдина деген мейрамханалар бар, әртүрлі сондай атаумен аталатын сондай бір орындар бар. Сол себептен мұны Әл деген сөзді қосу себебі Әл-Мәдина болсын, яғни ол мешіт екендігі белгілі болсын деген себептен Әл-Мәдина деп діни басқарма тарапынан қойылды. Мешіт имамы. Бақытжан бауырымыздың Әл-Мәдина мешітіне бас имам болып келгеніне 3 жылға таяпты. 1998 жылы Ислам институтын бітірген соң ол Жамбыл облысындағы Меркі медресесінде ұстаз, Жамбыл облыстық орталық мешітінде өкіл имамның көмекшісі, Жамбыл облысы Тұрар Рысқұлов аудандық мешітінің бас имамы, Алматы қаласы Төлеби мешітінің наиб имамы қызметтерін атқарған. Әл-Мәдина мешітіне келгелі бері Алла үйінің көркейіп дамуына көп үлес қосты. Әл-Мәдина мешіті жалпы 3 қабаттан тұрады. Мынау қазір ортаңғы қабат болып есептелінеді. Немесе бірінші қабат деп те есептесек болады, өйткені бұл орысша айтқанда подвал, төменгі жерасты қабаты бар, және оның үстіне 2 қабаттан тұрады. Жалпы әр қабатта мынау 800 шаршы квадрат метр дейміз ғой. 800 адамдай шамамен бір мезетте бір қабатында 800 адамдай намаз оқи алады. Яғни 3 қабатты қосқан кезде 2,5 мың адам
сияды. Мына жерде минбарымыз бар. Михраб көріп тұрсыздар. Міне осындай біздің мешіт. Осы мешітке келіңіздер, құлшылыққа, жұма намазға келіңіздер, сабақ алуға келіңіздер. Біз сіздерді күтеміз. Мешіт салынғаннан бері имамдар, білімді жігіттер, жақсы жігіттер айтатын уағызды дер кезінде адамға жеткілікті, түсінікті қылып, сөздері түсінікті сондай қылып жақсылап бере алады. Олай істегендеріне көп-көп рахмет жігіттердің. Көп нәрсе осы мешітке келгенімен көп нәрсе үйреніп жүрмін, біліп естіп жүрмін. Оның бәрі Құдайға шүкір, оның бәрі. Мешіт сәулеті. Мешіттің ауласы өте кең, айналдыра жас шыршалар отырғызылған. Мешіттің сыртқы қабырғасына келсек, ол сары түске бойылғандықтан қыста да, жазда да төңірегіндегі ғимараттардың арасынан ерекше көзге түседі. Ал күмбезі мешіттің батыс жақ бөлігінің шатырын жауып тұр. Мешіт ғимаратына енетін екі есігі бар. Бірі шығыс жағынан кіруге арналса, екіншісі мешіттің оңтүстік жақ бүйірінде орналасқан. Мешіт деген бір рухани орталық. Мешітте адам бұл жерде сондай рахаттанып, бір кішкене діни азық алып, осы жерде құлшылығымен бір сондай жақсы бір демалып қайтатын орын. Дегенмен де мешіт имамы, мешіт қызметкері тек қана бес уақыт намазын ғана өткізіп, тек қана мешіттің ішкі жұмысымен ғана шектелмеу керек. Сондықтан да дін маманы, мешіт қызметкері жан-жақпен оқу орындары деп жатырмыз, басқа да қоғамдық орындар болсын, солармен тікелей байланыста болып, солармен де жаңағы жұмыс атқару керек. Бізге мешітке бірнеше келушілер бар, атап айтатын болсақ, бір жұмада бізге 3000-ға жуық адам келеді. Осы жыл бойы қаншама адамдар өзге дін өкілдері, өзге дін ұлттары келіп, өзінің еркімен жаңа кітаптан оқып, осындай жаңа діннен уағыз естіп, мен исламды қабылдайын деп едім, өзімнің еркімен келдім. Мен мұсылман болу үшін, исламды қабылдау үшін қандай ұстау, не істеуім керек, қандай шарттар бар деп қаншама адамдарды ислам қабылдаған адамдар жетерлік. Әл-Мәдина мешітінің ішкі дизайны айрықша тартымды. Негізгі қабаты да, үстіңгі бөлігі де жарық әрі кең. Ашық көк түсті төбе мен еденге төселген ашық жасыл түсті кілем өзара үйлесімдік тауып тұрғандай. Түрлі мазмұндағы аят хадистер жазылған плакаттар мешіт қабырғаларына ілінген. Ал мешіттің михраб тұрған жақтағы қабырғасы түгел мен қыш тақталарымен безендірілген. Әр күні бес намазы менен құптан намазының алдында мешітіміздің бас имамы Көптіреу Бауыржан ағамыз уағыз жүргізеді. Соның қатарында мешітіміздің наиб имамдары да уағыз насихаттарын жүргізеді. Мешітімізде бірнеше бағытта ағартушылық жүріп жатыр. Соның қатарында сауат ашу курсы жүріп жатыр. Егер келем деген кісілерге мешітіміз әрдайым ашық. Біз ұл болсын, қыз болсын, және де жасына қарамай, шамамыз келгенше кез келген сабақтан сабақ беруге әзірміз. Және де сол сабақтарымызға өзгелерді шақырамыз. Мешіт ерекшелігі. Әл-Мәдина мешітінің төменгі қабатында бүкіл Қазақстанда жоқ семинарлар өтіп тұрады. Атап айтсақ, исламдағы бес парыздың бірі қажылық және умра рәсімдерін көзбе-көз түсіндіріп беретін құрал-жабдықтар осы мешітте орналасқан. Қағбаның, Сафа мен Маруаның кішірейтілген пішіндері мен фотосуреттері қажылық рәсімдерін үйренуге келген шәкірттерге түсінікті тілмен айтылады. Қажылыққа барған кезде жаңағы атқарылатын барлық мынау нелер бар, орындалатын шарттары бар. Муздалифаға барады, Джабал Рахмаға барады, Сафа Маруаның арасына жүгіреді, және шайтанға тас атады, үлкен кіші және орта жамарат деген нелер бар. Міне мынау сол жағымызда тұрған мынау сол жамарат, яғни шайтанға тас ататын нелер. Сафа Маруа бар. Яғни соның бұл жерде ерекшелік не? Яғни қажылыққа баратын кісілер осы біздің мешітімізге келіп, жаңағы бұрын қажылыққа бармаған кісілер қажылыққа барған кезде не істерін білмей қалмасын деген ойменен осы жерде семинарлар өткізеді, дәрістер өткізіледі. Сол қай жерде қандай дұға оқу керек,
қай жерде қанша қалай құлшылық жасау керек, қандай намаз оқу керек, немесе не істеу керек деген сияқты осы жерде мынау көзбе-көз көріп макетіне Қазақстан бойынша бүкіл қажылар қажылыққа аттанатын кезде кіші қажылық болсын, үлкен қажылық болсын, осы жерге келіп танысады. Осы қажылық рәсімдерін үйренгім келеді деген кісілер болса, біздің мешітімізге келіп дәріс алуларына болады. Тегін, дәріс оқыту тегін. Мешіт жамағаты. Жетісу ауданы тұрғындарының Алла үйіне келіп құлшылық етуге деген ынта ықыласы ерекше. Біз барған жұма күні мешітте ине шаншырға орын табылмады. Жас мешіттің жамағаты да жастар екені бірден байқалады. Жанғали есім, менің балам, Базыбай Рамазанұлы. Осы мешітке постоянно жұма намазға осы мешітке постоянно келіп тұрамыз. Алла разы болсын бәрімізге. Жұма намазына қалмаймыз. Басқа да мешіттерге барып тұрамыз енді. Төле би мешітіне бар, басқаларда мешітіне, басқа мешітке де. Балам да келіп жүргенде мешітке бір жылдай болып қалды енді. Қазір постоянно жұма намазына қалмаймыз, баламыз екеуміз келіп тұрамыз жұма намазға. Мешіт көркі негізі жамағат дейді. Егер де мешітіңіз дейді қаншама әсем болса да, қаншада көз тартатындай сондай әдемі салынса да, бірақ оның есігін тартып кіріп шығатын жамағаты болмаса, онда ол мешіт мешіт емес екен. Кем дегенде әр намазға бізге Аллаға шүкір 40-50-ден астам адам намазға қатысады. Сонда әр намаздары жүйелі түрде бесін намазы болсын, ақшам мен құптан намазы болсын, міндетті түрде кем дегенде бір 5-10 минут уақытта уағыз насихат айтылады, пайғамбарымыздың хадистері айтылады. Өйткені уағыз тек қана жұма намазында ғана айтылмай, күнделікті жүйелі түрде айтылып тұрады десек болады. Өйткені мешіт болғаннан кейін көп адамдар имамға өзінің сауалдарымен келеді, кейбір адамдар өзінің мұқтаждарымен келеді, бір адамдар кезігеді, жолда қалып қалып едім, немесе қаражатым жоғалтып алып едім, үйіме жете алмай тұр едім деген сияқты. Сол кезде біздің жамағатымыз, Алла разы болсын, айтып, біз бір ауыз айтып, бәрі береке бірлік танытып, жаңа адамға жолға салып, шамамыз келгенше көмектесіп жатамыз. Және де басқандай мәселелермен келеді, бір рухани азық алғысы келіп, немесе сізден бір отбасылық жағдайым бар еді, осы дін қызметкерлерінен біз бір ақыл алсам деген адамдар да келіп жатады. Айтып, Аллаға шүкір, жаңағы осы жерден тұшымды жауап алып, көп адамдар жаңағы жақсы сұрақтарына жауап алып қайтып жатыр. Әл-Мәдина мешіті жамағатының арасындағы ынтымаққа сызат түсірмей, үлкеніне құрметпен, кішісіне ізетпен қарап отырған мешіт қызметкерлеріне мың алғыс. Ел мен елдің арасында діни алауыздық ушығып тұрған мына заманда мешітке келуші қауымды айрандай ұйытып отыру әрбір имамның қолынан келе бермейтін іс. Жақын жерден менің үйіме осы мешіт жақындау. Бұрат сондықтан осы мешіт салынып ашылғаннан кері осы Әл-Мәдина мешітіне келіп жұма намазын оқуға қатынасам, және бөтен намаздар болса да шамам келсе кетіп қатынасам, Құдайға шүкір, әуелгі уақытта халықтар шамалы аздау болатын, бірте-бірте келіп қазір халықтар көбейіп жатыр, жастар келіп қосылып жатыр, мешітіміздің саны артып жатыр, халықтардың саны артып жатыр, оған шүкіршілік етеміз. Біз мысалы енді шөлдеп, шарлық неғып келген адамбыз ғой, бұрын намаз оқымай. Сондықтан жас келген уақытта үйімізде жақын жерде мешіттің болғаны өте жақсы. Шүкірлік етеміз, Аллаға тәубе етеміз. Осындайды салынып, мешіттердің көбейіп, жастарымыздың қатынасып жатқанына бір Аллаға ғана ырзашылығымызды, бір Аллаға ғана рахметімізді айтамыз. Алматы қаласының Жетісу ауданында 6 мешіт ашылған болса, бүгінгі танысқанымыз аудандық бас мешіт болып саналады. Әл-Мәдина мешітінің орналасқан жері де, ішкі және сыртқы сәулеті де, айтылып жатқан уағыз насихат та тұрғындардың көңілінен шығады. Қажылық рәсімдерін үйретуге арналған арнайы жабдықтардың өзі бір төбе. Алла бізді жүрегі мешітке байланған пенделерінен етсін деп тілейміз.